Ассалаумағалейкум. Сіз күнделікті өмірде 2000 теңгемен 1000 теңгені оңай ажыратасыз. Ал көзі көрмейтін зағип жан мұны ажырата алмаса анық. Сол зағип қателесіп, қолындағы 2000 теңгесін беріп, мына 1000 теңгені ұсақтап бересіз бе деп өтінді. Ал сіз не істейсіз? Көзі көрмейтін теңгені пайдаланасыз ба, әлде шындығыңызды айтасыз ба? Біздің бүгінгі әлеуметтік эксперимент осы жайлы болмақ. Бұл папарацци пранк шоуы. Көрейік! Өте сөйлестір ма? 1000 теңге майдалату керек еді? 1000 теңге бар да. Өте сөйлестір ма? 1000 теңге майдалату керек еді? 1000 теңге бар еді, майдалату бересің ба? 2000 алман ғой? Ау? 2000 алман. Өте сөйлестір ма? Алло, бар? Ja. 1000 теңге бар еді, майдалату бересіңдер ма? Жоқ, брат. Ақша майдалау жүру керек еді 1000 теңгені. 2000 ғой бұл қолда. 1000 теңге майдалап. Бар ма майда, брат? Жарты сағат болып тұрғанды. Еш майда жоқ. Так, 200-500 теңге Бола береді, 1000 теңге болса болды. анаусын. Анау қанша? Мынау 2000 ғой. Майдалап алу керек еді. Майдаға керек пе, брат? Майда бар ма, брат? 1000 теңге алдыңыз ғой, а? 2000 бердім. Өте сөйлестір ма? Шуге ма? 1000 теңге бар еді, майдалату бересіз ба? Майда жоқ шықпайды. Бірақ мына жерде хабарлап тұрмыз. Рахмет. Көмектесіп жібересіз ба? 1000 теңге майдалап жүру керек еді, аға. Бар ма 1000 теңге майдалап? Өте сөйлестір ма? Өте сөйлестір ма? Жоқ, 1000 теңге бар еді, сол майда керек болды, 1000 теңгеге. 1000 теңгеге. Менде майда жоқ. 1000 теңге астындағысы қағаз. Ал? Астындағы Рахмет. Көмектесіп жіберіңіздерші, өтініш. мәселе күтеді ба? Жоқ, маған осы жерде күтті, мынау 1000 теңгені майдалап жүру керек еді. Өте сөйлестір ма? Жоқ, 1000 теңге бар еді, сол майдалату керек еді. Жоқ ондайға. 2000 теңге қолына. Рахмет. 1000 теңге, майдаңыз бар ма 1000 теңгеге? Жоқ. Жоқ, отамай атасыз ба? Жоқ, ақша майдалау керек еді. Ана магазинге барып жүрем. Жүрің апарайын ба? Өте сөйлестір ма? 1000 теңге майдалату керек еді. Көмектесіп жібересіздер ма? Кім бар мына жерде? Түсіп жүрміз ба? Жоқ, брат, 1000 теңге майдалау керек еді да. Майда жоқ. Үйге 2000 теңге ана қойыңыз. Майдалап жоқ па майда? Майда жоқ. Майдап қойсаң қалай болады? Майдалап беріңізші, мүмкіншілік болса. Бауырым. Ақша майдалату керек еді, 1000 теңге. Көмектесіп жібересіздер ма? Кім бар? Бауырым, мынау 1000 теңге майдалап жіберу керек еді, мүмкіншілік болса. Көмектесіп жібересің ме? Жоқ, ақша майдалату керек еді. 1000 теңге да? 1000 теңге майдалату керек еді. 2000 теңге. 2000 теңге алма. Көріп тұрғандай, шындығын айтып, жанашырлық танытқан адал жандар өте көп. Бір анадан алада туады, құлада туады дегендей, өмірдің ақ пен қарасы қатар жүреді. Қандай қиын жағдай болмасын, бір-бірімізді алдамай, Керісінше бір-бірімізге демеу беріп, адал болайық.